1750-52 жылдары мұсылмандарды сырттай ала алмаған яһудилер іштей ыдырату керек деген саясатпенен қазіргі Сауд Арабиясында Нәджд қаласында олар жүреді. Ағылшындардың тыңшылары жүреді. Сол кезінде Мухаммад ибн Абдул Ваһаб деген кісі болады. Бұл кісі ілім семьясында өскен ілімді кісі болады. Әкесі ғалым болған Абдул Ваһаб, ағасы Сулейман ғалым болған кісі еді. Осы ілім семьясында дүниеге келеді. Осы Мухаммад ибн Абдул Ваһаб бұл өзінің жастайынан ілімді және де өзінің жастайынан бір көзқарасы болатын. Басым мұсылмандардың ұстап бара жатқан ұстанымына өзінің бөлек көзқарастары болатын. Әкесінің қатыгөлдігінен бұл өзінің идеяларын айта алмайтын. Әкесі дүниеден көз салғаннан кейін бұл емін еркін өзінің ойларын айтып, басым көпшілік мұсылманның ұстанып жүрген ұстанымдарын бір адасушылыққа шығарып, сол жылдары пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның қабірінің басына барып зиярат еткен қажыларды мүшрікке санап қан төгіліс жасаған еді. Осыны ағылшынның тыңшылары пайдаланады. Міне бізге керек адам, мұсылмандарды іштей ыдырату керек болған адам осы бізге дейді. Сол кезінде Сауд Абдул-Азиз, қазір мына Сауд Арабиясы деп аталып отырған мемлекетті бөліп алады түріктердің қолына сынап. Екеуі бірігіп не істейді? Сен діни тұрғыны сен жауап бересің, мен саяси тұрғыны өзім мойныма аламын деп екеуі билікке ұмтылады. Былайша айтқанда сол замандағы кімдер еді? Оппозиция еді. Құранда Аллах тағала не деп еді? Атиуллаһа ва атиур-расул ва улил әмри минкум деп. Аллаға бойсыныңдар, Алланың пайғамбарына бойсыныңдар деді. Араларынан шыққан басшыға бойсыныңдар деді. Басшыға бойсыну бұл әрбір мұсылманның парызы. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам хадис шарифінде не дейді? Кімде кім маған бойсынатын болса, онда ол Аллаға бойсынған болып есептелінеді деді. Кімде кім маған қарсы келсе, онда ол Аллаға қарсы келген болады деді. Ал енді кімде кім менің кейінгі басшыларға бойсынатын болса, ол онда маған бойсынған болып есептелінеді. Кімде кім басшыларға қарсы шығатын болса, онда ол маған қарсы келгені деді. Ал пайғамбарымызға қарсы келу бұл Аллаға қарсы келу. Басшыға бойсыну бұл пайғамбарға бойсыну, пайғамбарға бойсыну бұл Аллаға бойсыну. Басшыға қайшы келу, қарсы келу бұл пайғамбарға қайшы келу, пайғамбарға қайшы келу Алла сақтасын, Алла Тағалаға қайшы келу. Бұл Құран Кәрімге тікелей қайшылық болып есептелінеді. Қашан да ислам ғалымдары айтады, басшы сені харамға бұйырмайды екен, онда сен оған бойсынуың міндетті дейді. Арақ намазды оқыма десе, сен арақты ішу мәселесінде бойсынбайсың. Намазды оқыма деген мәселесінде бойсынбайсың. Қалған уақыттарда бойсынасың. Басшы болғаннан кейін бойсыну керек болады. Сол кезінде басшыға бойсынылмай не қылды? Ислам әлемін бөліп алу керек болды. Түріктердің қол астынан араб түбегін бөліп алу керек болды. Міне сол заманнан бөлісу деген нәрсе әлі бірікпейді. Қай жерде осы ағым бар, сол жерде мұсылманның ауызбіршілігі жоқ. Сол жерде мұсылманның іріткісі болып жатыр. Сүйтіп отырып біз не яһудилердің қол шоқпары болып отырмыз. Бұл нәрсе араб елдерінде қазір Сирияда не болып жатыр? Басшысына қарсы шықты. Береке тапты ма? Береке тапты ма сол мемлекет? Не болып жатыр қазіргі жағдайлар олардың? Жерден ұсақ теріп, нан теріп жеп жүр. Алла сақтасын, сондай ағым біздің Қазақстанда да бар. Міне жемісін кеше беріп жатыр Алматы қаласында. Не болды? Өткенде Ақтөбеде не болды? Сол бізге керек па? Сирия болып кету біздің Қазақстанға керек па сол нәрсе? Мұсылман адам тыныш қана бірігіп, басшыға бойсынып, ұстанып жүрген басым мұсылмандардың көпшіліктің ұстанған ұстанымын ұстану керек. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям не деді? Менің үмметім адасушылықтың үстіне жиналмайды деді. Менің үмметім адасушылықтың үстіне жиналмайды. Алауыздықты көрген кездеріңізде басым көпшілікпен бірге болыңыздар деді. Міне алауыздық заманы қазір тұр. Біз не істеуіміз керек бұндай жағдайда?
Басым көпшілікпен болуымыз керек. Басым көпшілік қайда? Басым көпшілік мынау Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының ұстанып жүрген Абу Ханифа рахимахуллахтың 12 ғасыр бойы қаймағы бұзылмай келе жатқан жолды ұстану, осы мазхабты ұстанған тарихта өздеріңіз фитнаны естіп көрдіңіздер ма? Мұсылманның бір-бірімен қырылысқанын естідіңіздер ма? Ондай алауыздықтар болған жоқ. Неге? Өйткені Құран кәрімді ғұламалардың түсіндіріп берген түсіндірмесі бойынша хадистерді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламның ғалымдардың түсіндіріп берген бойынша түсініп келді. Өйткені ғалымдар кімдер деді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам? Әл-уламау варасатул анбия деді. Ғалымдар бұлар пайғамбарлардың мирасқорлары. Пайғамбарлар динар, дирхам қалдырмайды. Яғни дүние қалдырмайды пайғамбарлар. Пайғамбарлар не нәрсе қалдырады? Ілім қалдырады. Тура жолды көрсетеді. Міне соның ғалымдар деді, мирасқорлар деді. Аллах тағаладан қаттырақ қорқушылар бұлар кімдер деді? Ғалымдар деді. Міне осы ғалымдардың түзіп берген жолыменен жүретін болсақ, бізді ешқандай фитна ала алмайды. Бізді ешқандай бүлікті болмайды. Сырттағы күш бізді ала алмайды. Бірнандай бір қисса, әңгіме, бұл ғибратты бір алатын бір ішінде ғибраты бар. Бір күні дейді, ормандағы ағаштар сөйлесіп отыр дейді, бізді бір балта деген нәрсе шығыпты дейді. Темірден жасалған, бәрімізді шетімізден бұтақ келе жатыр, шауып келе жатыр дейді. Бұл қайдан шыққан нәрсе? Не істеуіміз керек екен деген кезінде арадағы көп өмір сүрген талға барып сұрайды екен. Темір балта деген шығыпты. Не істейік деп? Сен сол балтаның шыққан темір балтаңды қарашы, құрғана темір мекен бізді сойып атқан. Әлде соның көмекшілері бар ма екен дейді. Балтаны қараса, балтаның сабы не екен? Ағаштан жасалған екен. Яғни мұсылмандарды біріне бірін айдап салып атқан ғибратнама. Құрмет жамағат. Бұл яхудилердің жоспарының жемісі бүгінгі таңда беріліп жатыр. Беріліп жатыр. Мұсылмандардың ауызбіршілігін ыдырату, мұсылмандарды шаштастау.